Жоқ, бұл болмайды. Қазақты қазақ басқару керек. Бүгін 16 желтоқсан Қазақ қоғам комитетінің бірінші хатшысы Дінмұхаммед Қонаев ордан алынып, орнына Колгин тағайындалады. Алланың разылығы үшін, ағатай.
сіздіңде бала шағаңыз анаңыз бар шығарғандай мына хатты анаңыз түсінбеңізші менің соңғы өтінішім осы уақыт е жарайды сен менің өмірім мен сенің өмірім рахмет ағатай ойландың ба жоқ мен ешқандай кінәні мойныма алмаймын ей алып келіңдер мынаны бұдан кейін көрген күнің осы болады сіздік түсіндің ба атыңдар мынаны өлтіріп тастаңдар жіберіңдер жіберіңдер менің айтар сөзім бар күнәдан таза басым бар 21 жасым бар қасқалдақтай қаным бар бозторғай деген жақыным бар алам десең алыңдар қайрат деген атым бар қазақ деген затым бар еркек тоқты құрбандық атам десең атыңдар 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 аяулар келерім ағаш жегелеріммен тәп тәтті балалар сендерге денсаулықтарыңды қалай өмір сүріп жатқандарыңды сұрамай ақ қояйын бәрібір қатал тағдыр оны маған көрсетпейтін сияқты алайда мен екі дүниелерде алладан бір ақ нәрсені амандықтарыңды сендерде бәрі жақсы болған тілеумен боламын анашым мен түсініңізші мына тасында да жазықсыз да жазықсыз отырғым келмейді 11 айдың ішінде әбден қажып шаршап кеттім 20 жыл бойы менімен бірге сіздердің де қиналғандарыңызды ойлағым да келмейді мен сіздер тағдырдың көптеген тепкісіне шыдап келесіздер ғой енді оған 20 жыл бойы менің азабымның қосылғанын қаламаймын қымбатты анашым жеткен жерім осы болды аяғыңызға жалбарынып ақ үстіңізді ақтай алмаған бақытсыз ұлыңызды кешіруіңізді сұраймын жалынам кешіріңізші ертеме кешке нағызыңызды табамын оған бар жүрекке менің өліміме тек сот пен тергеушілерге кәлі өздеріңізге деген махаббатпен сағынышпен сүйдім сәлемнен ұлыңыз қайрат